Бір тал кессең, қанша бұтағы болды, сонша ек. Өскемендегі мемлекеттік мекемелер бизнес өкілдеріне осындай талап қойған. Ал қалалық салық басқармасы бір кәсіпкерді 7 теңге үшін әкімшілік жазаға тартыпты. Атамекен одағы мен прокуратура өкілдері Шығыс Қазақстанда бизнестің дамуына кедергі жасайтын 90 түрлі тосқауылды тауып жария етті. Шығыс қазақстандық кәсіпкерлер үшін жердің сәулеттік жобалау құжатын жасату үлкен машақат. Бизнес өкілдері бір тал кесу үшін бірнеше мекеменің табалдырығын тоздырып, арнай комиссияның рұқсатын алуы тиіс. Осыдан кейін кесілген ағаштың орнын толтырады. Аймақтық Атамекен одағының директоры Игорь Шатский шенеуніктер бұл ретте шашал десе бас алады деп отыр. Олар бір тал кескен кәсіпкерге оның қанша бұтағы бар, сонша ағаш ек деген талап қойған. Яркий пример это бізге қаланың бір кәсіпкері хабарласты. Оған шенеуніктер кескен ағашта қанша бұтақ бар, сонша тал егесің деген талап қойған. Онсыз құрылыс жүргізуге рұқсат берілмеген. Сонда кәсіпкер кесілген ағаштың бұтағын қалай санауы тиіс? Осындай ақылға сыймайтын бизнестің кедергілері көп. Өскемен қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бұл фактіні жоққа шығарып отыр. Бірақ бөлім бастығы Жандос Байырханов кесілген ағаштың орнын толтыруға байланысты ортақ талаптың жоқтығын жасырмайды. Артық айтылып кеткен сөз ол деген, ондай дәлелі болса, ол Шатский мырзаның өзінің келіп көрсетіп айтса болады, ал ондай талап ешқай жерде қойылмаған. Жеке кәсіпкерлер көп қабатты үйлердің бірінші қабаттарына магазиндер салып үлкейтпекші болады да, өсіп тұрған үлкен ағаштарды кесуге сұранады. Оны жерде біз жағдайын қарап кесуге қарсылық білдіретін жағдайларымыз болады. Бизнеске тосқауыл болған тағы бір жағдай. Өскемен қалалық салық басқармасы жуықта бір кәсіпкерді 7 теңге үшін әкімшілік жазаға тартыпты. Дүкенге тексеру жүргізген инспектор кассадан тыс жатқан азынаулақ тиын тебенді байқап қалады. Осыдан кейін салықтан жалтардың деген желеумен кәсіпкерге айыппұл салған. Біз тексеру жүргізген кезде кәсіпкердің салықтан жалтармағаны анықталды. Оның үстіне бизнес өкілінің 7 теңге үшін осындай әрекетке бармайтыны айтпаса да түсінікті. Ол тиын касса аппаратының астында жатқан. Оны көрген салық инспекторы кәсіпкерді әкімшілік жазаға тартып, асыра сілтеп жіберген. Шығыс Қазақстан облыстық прокуратурасы бұл фактіге байланысты инспекторды тәртіптік жазаға тарту бойынша салық басқармасына ұсыныс жолдапты. Жалпы облыстағы шағын және орта кәсіпкерлік саласына мониторинг жүргізген Атамекен одағы бизнеске кедергі болатын осындай 90 түрлі тосқауыл тауыпты. Ал прокуратура тек соңғы шайдағаны аймақта 602 кәсіпкер құқығының бұзылғанын анықтап отыр. Мамандар енді бұл мәселені республика деңгейінде шешу үшін Астанаға арнайы ұсыныс хаттар жолдамақ. Қаныш Ғабдолин, Қамбар Керейбаев, 7-арна, Шығыс Қазақстан облысынан.